Біз өзіміз демалғанымыз, өзіміз демала алмайғанымыз онша емес, біз балдар демалтпаймыз ғой дегі. Неге екен білмеймін. Баяғыда біз ауылда бізді осы қорықпайтын, жібере салады кәдімгі. Таңертең ұйқыдан тұрасың да кетесің. Соған әйтеуір жазғы каникулда суға түсіп жүресің, әркім келгенмен суға түсіп жаңа шығайын деп жатсаң, анау келеді, омен түсесің, анау келеді, анамен түсесің, анау келеді, анамен түсесің кәдімгі. Ең соңында қараңғы түскенде үйдегілер ойлайтын, осы үйде бала бар ғой деген секілді. Көшеге шығып айқайлайтын, Қанат, Самат, қайдасыңдар деп. Сол кезде біздің де есімізге түсетін, о, үй бар екен ғой деген секілді. Қайтасың. А қазір бәріміз балажан болып кеткенбіз бе сондай. Балаң көзіңнен бір 3 секунд көрінбей қалса, дірет өтсем, ана бала қайда? Бала қайда? Мен мына жердемін. Неге мына жерге барасың? Неге мына жерге тұршы деп. Көз алдымыздан жібермейміз баланы. Баланы өздігімен жібермей жатырмыз да біз. Біз баяғыда білесіздер, мысалы суға түскен кезде, кәдімгі суға түсесің, үлкендер, ағаларымыз жаңа, алады да желкеннен ұстайды да лақтырып жібереді ана жаққа. Батып шығып, әйтеуір бірақ ұмтыласың ғой, ұмтылыс бар да алға қарай. А қазір біздер қалада балдарды суға алып барасың бассейнге. Өз мына жерден келетін бассейн, солардың қасында жүресің бүйтіп. Если что, желкесінен ұстап қалайын деген секілді. Бір балдарды дұрыс. Мысалына қазір Мегаға, Хан Шатырға, бір жерге демалуға апарамыз, ойнатайық деп. Бірақ бір толған условия бізде. Қазір барасың, жыламайсың. Ананы әпер деп айтпайсың. Мынаны бетпе демейсің. Ананы үйтпе демейсің. Барасың, ойнайсың, сосын қайтамыз. Ұқтың ба? Условиямен апарасың ғой баланы. Я дейді. Жүр енді. Екеуміз барып ойнаймыз. Алып келесің баланы, бір ойыншыққа ойнайтын ойынға отырғызасың. Қалтаңнан сотовый телефон шығарасын, фотоаппаратын қосасын. Сакалек, маған қараш. Сакалек, маған қараш кен. Сакалек, қараш. Күл. Қычық. Ту Сакалек, күлші енді бол, күл. Қычық. О, молодец Сакалек. Көтеріп аламызды, тағы бір ойыншыққа апарамыз. Бала ойнап жатыр ма, біздің шаруамыз жоқ. Сакалек, маған қара, күл кел. Болды, бір рет күл, болды, кетеміз сосын. Ато кетеміз қазір. Кетеміз бол, жүр қайық. Жүр, ана бала жылайды бір кезде. Жылама бол, жүр, кол алып берем саған. Жүр, кол алып берем. Кафеге апарат, кафеге отырғызасың, алдына чипсini алып бересің, тағы да фотоаппарат шығарасың да. Сакалек, күлш маған қарап, күлш. Ана чипсиді бүйтіп ұстап отыр да, бүйтіп күлш маған. Жоқ, білмеймін, неге ол деймін да. Бала ойнағаннан кейін ойнау керек қой. А бізге ол не үшін керек? А бізде ол не үшін керек айтайын. Ертең сол бала өсет, өскеннен кейін біз айтсын дейміз да, фотосын қарап отырып. Мені кішкентайымда қыдыртқан екен ғой деп. Сосын ол өсет. Шал мен кемпір болды мысалы. Ауылдан әке шешеміз келеді, біз тура солардың істеген істеп жатырмыз. Папа маман келеді, папа мама жүріңдер көшеге шығып қыдырып қайтайық. Ертіп аласың, бәйтеректің қасына келесің, екеуін тұрғызып қоясың, фотоаппаратын шығарасың. Папа, мама, маған қараңдаршы, мен фотоға түсірейін сіздерді. Папа, қарашы енді, қыжық. О, жүр енді, Хан Шатырға түсеміз жүрді. Хан Шатырдың алдында бір тағы бір чық, бір жерге апарып шай бересің, ол жерде отырып чық, қолына фотосын шығарып бересің, ауылға қайтарып жібересің. Ауылдаларға айтып барсын әйтеуір, қыдырдық біз қалада деп. Қыдырған жүрген бір бөлек, бірақ шынайы демалған бір бөлек. Сондықтан да шынайы бір тамаша демалыс болсын бүгінгі кеште. Қош келдіңіздер.